Дәл осы 91 тобы енді өзге тілде ән салмақ. Алғашында қазақ поп музыкасын насихаттаймыз деп бекінген өнерпаздар өз ойларынан айныған сыңайлы. Кюпоп өкілдерінің шет тілде әндете бастауының себебі неде? Тілшіміз біліп көрді. Дәл осы танцы трегімен алғаш рет орысша ән салған EQ тобы бұдан былай шет тілде өнер көрсетпекші. Ресейлік блогермен құрған дуэттен шабыт алған жігіттер енді өзге елдің тыңдармандарының көңілінен шығуға ниетті. Ол белгілі бір вайб, белгілі бір аураның сезіну, яғни адамға деген эмоция сыйлау. Ал өзгеше тілде айтылу бұл өзге елдің тыңдармандарына бір Әрбір трекке ағылшынша сөздер қосатын 91-да қазақ тілімен шектеліп қалмаймыз деп отыр. Мүмбірлер жуырда жарық көретін Допамин альбомының екінші бөлімінде түрлі тосын сыйдың күтіп тұрғанын жеткізді. Біз дәл қазір кішкене бұрынғы өзіміздің қойған бір планканы кішкене асқымыз келеді ол планкадан, кішкене ол жерден кеткіміз келеді, жаңа дүние істегіміз келіп жатыр. Ал Мэдмен тобының ойынша бастысы сапалы музыка шығару, және де әуен міндетті түрде заманауи болуы тиіс дейді. Егер жақсы звучание болып тұрса, неге қоспасқа деген, неге өйтіп айтпасқа деген сияқты ол жерде. Заманауи бағыт бұл, заманауи музыканың бағыты, сондықтан да бұл наоборот. Керісінше жақсы деп. Тек қазақ тілі емес, шетелде ән айтуды қолға алған кюпоп өкілдерінің мақсаты өзге ұлт тыңдармандарының арасында да танылу.